Қаралтын мен жаңалтынға бай елде, Қатардағы жұмысшы қатты болып барады. Жыл өте жағдай қиындай береді, дейді мамандар. Еңбек ресурстарын дамыту орталығының сарапшылары алдағы 7 жылда жалпы сұранысы наумынау емес 2,2 миллион адамға жетеді деп болжап отыр. Сөйтіп бізге нақты қандай қол күші керек, оны тілшіміз баяндасын. Елдегі жұмысшы кадрлардың жетіспеушілігі жайында аз айтылып жүрген жоқ. Десе де қоғамдық қызмет секторы, тауар тарату және тасымалдау, өнеркәсіп пен бизнес қызметтері саласында мамандар әлі де тапшы. Халық саны өсіп жатқандықтан жалдамалы жұмысшыларға деген сұраныс жылдап арта бермек. Халық көп болған екен, бізде дүкендер де көп. Дүкендер көп болған екен, оның дүкенде істейтін сатушылар да көп. Тағы да бір үлкен санат бұл жүргізушілер. Тіпті ауыл шаруашылығындағы қолданатын, кең қолданатын тракторлар жүргізушілері, немесе трактористерге де сұраныс өте жоғары болып тұр. Еңбек биржасының мәліметтеріне сүйенсек, елге оқытушылар, медицина қызметкерлері, есепшілер, күзетшілер, тәрбиешілер, инкассаторлар, аспаздар аса қажет екен. Ал еңбек мобильділігі орталығының порталында 4000-нан астам жұмыс беруші тіркелген. Олардың талабына сәйкес орталықта қажет кадрмен қамтуға тырысады. Жастарды жұмысқа орналастыру бағдарламалары бойынша жастар практикасы, алғашқы жұмыс орны, осы бағдарламалар бойынша жұмысқа орналастырылып жатыр. 50-ден асқан азаматтарға жұмыс іздеп жүрген азаматтарға күміс жас жобасы бойынша әлеуметтік жұмыс орындарына өз мамандығымен жұмыс таппай ұзақ жүріп қалған кісілер қайта даярлау бізде курстарда ұйымдастырылған. Сондай курстардың бірінен 47 жастағы Бақыт Төлеуханқызы да өтіп, жаңа саланы игеріп, қоғамға қажет қызметке кіріспек. Әскери қызметте жүріп, бір өзім хоббиімді жасай алмай жүретін, қолымнан келмейтінде тігін тігуді, бірақ өте қызығатынмын. Қазір мына жерде сондай тігін тігу өнерін үйретеді дейді. Тігін курсын өтсем, енді ойлап отырмын, қазір жұмыс бірден қамтамасыз етеміз дейді ғой. Сонысынады, бірден мен жұмыс іздемеймін, қиналмаймын да. Болжам бойынша алдағы 7 жылда Астана, Алматы, Шымкент қалаларында жалдамалы жұмысшыларға деген қажеттілік 295-тен 574 мың адамға дейін артпақ. Бұл жалпы республикалық көрсеткіштің 25-26% пайызын құрайды. Мөлдір Молдағали, Мерей Талап, 24 KZ.